Степногорск қаласының тұрғындары Нұрсұлтан Назарбаевқа дауыс беруге шақырды. Мемлекет басшысының республикалық қоғамдық штабының мүшелері бүгін осы шаһарға ат басын бұрып, қоғам қайраткерлері, еңбек ұжымдарының өкілдері және жастармен де кездесті. Ұлт көшбасшысының Степногорске жасаған әрбір сапарын жергілікті жұрт мерекемен берекеге балайды. Себебі халықтың Нұрсұлтан Назарбаевқа деген ілтипаты ізгі, ықыласы ыстық. Орны ерен орманды өңірге елбасы ұдайы келеді. Сондықтан оның тыныс-тіршілігі назарда. Ал президенттің кең қолдауына ел риза. Өндіріспен ғылымды қабыстырған Степногорск қаласы. Бұрын түгел кент түгілі кескіні картаға түспеген жабық шаһарда биологиялық қару жасалған. Сұмдығын санамалап қайтеміз, Семейдегі полигонның зардабымен парапар болған соң. Бірақ Нұрсұлтан Назарбаев бұл індетке тосқауыл қойды, сөйтіп бағытын Бұхараның игілігіне икемдеп, дәрі-дәрмек жасайтын салаға бұрды. Совет одағының ядролық арсеналының 5-1 алып қалды. Соның Семейдің ядролық полигонды жапқан. Жаппай қыру жоятын қарудан Қазақстанның территориясын тазартқан. Бактериологиялық қару шығаруды бір жылата тоқтатқан ол біздің елбасымыз. Ол әлемдегі ең беделді президенттердің бірі. Міне сондықтан біз степногорлықтар алдағы сайлауда тек елбасын әлем таныған өзіміздің лидерімізді қолдаймыз деп сенемін. Неміс философ Ербах айтқан екен, дүниеде ғылымға деген сүйіспеншілік, ақиқатқа сүйіспеншілік болып табылады. Сондықтан да ғалымның ең ардақ қасиеті адалдық дейді. Біздің ғалымдар, биотехнология орталығы ғалымдары елбасын қолдайды. Жалпы біз елімізде осы жастар өз таңдауымызбен қалаған бағытымызда жұмыс жасауға толық мүмкіндік алып отырмыз. Және де сол себепті біз өзіміздің жарқын болашағымыз үшін үлкен сеніммен нақты қадам жасаймыз. Және де сол себепті біз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа дауыс береміз. Степногорск ширек ғасырға жетпей-ақ жаңарды. Қазір мұнда көптің көлдей тілегі болған тұрғын үйлер бой көтеріп жатыр. Әлеуметтік экономикалық әлеуеті де әлді. Сол себепті қала жұрты жарқын жетістіктердің бәрі дерлік тікелей Нұрсұлтан Назарбаевтың сарабдал саясатының жемісі деп отыр. Орасан зор мүмкіндігі бар елді қарапайым халықтың асқақ армандарын білетін саяси қайраткер ғана басқару тиіс. Ол адам бізде біреу ғана. Ол Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Қаладағы әрбір салада, әлеуметтік салаларда да, бизнес саласында да дамығанын көріп отырмыз. Сондықтан да біз елімізде тыныштық болу үшін, әрі қарай даму үшін Степногорск қаласы тұрғындары бір ауыздан елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа дауыс береміз. Нұрсұлтан Әбішұлы өндірістің кәсіпорындарынан жүйелі түрде хабар алып тұратыны, қарапайым жұмысшыларды қандай мәселелер қызықтыратынына көңіл бөліп, еңбекақымыз қандай екенін, бізге қандай жұмыс жағдайлары жасалғанын үнемі назарда ұстайтыны ерекше ғанибет. Елбасымызды мақтан тұтамын. Алматы Абдраман, Ұлттық арна.